жағынан бірер хабар. Ұлыбританияда коронавирустың ауы 4-2 деп аталған жаңа түрі пайда болды. Инфекция дельта штамның бір түрі саналғанымен, оған қарағанда 10-15%-ға тезірек тарайды ғалымдар. Бұл штам өте қауіпті болуы мүмкін деп дабыл қағуда. Елде екпе науқаны да бәсеңдеп қалған. Я ал қазір бізбен тікелей байланыста Лондондағы тілшіміз Марина Бекенова тұр. Марина, қазір күніне қанша адам індет жұқтыруда? Күн сайын елде шамамен 50 мың жағдай тіркеліп жатыр. Бұл шілде айының ортасынан бергі ең жоғары көрсеткіш. Бұған сақтық ережелерін ұстанбайтын халықтың бейқамдығы себеп. Мысалға метрода бетпердесіз жүрген жолаушы көп. Ғалымдардың пайымдауынша, қыста ковидтің шарықтау кезеңі алдыңғы жылдағыдай өрши түсуі мүмкін. Індет қыс айларында күшейіп, ұлттық денсаулық сақтау қызметіне салмақ түскелі тұр. Ковид жағадан алса, маусымдық тұмау етектен тартуы мүмкін. Сондықтан қазір біз коронавируске ғана емес, грипке де қарсы ауқымды вакциналау бағдарламасын жүргізіп жатырмыз. Індеттің қайта белең алуының тағы бір себебі халықтың иммунитетінің әлсіреуінде. Вакциналау жүргізілгеннен кейін біраз уақыт өткендіктен ағзаның вирусқа қарсы күші әлсірей бастаған. Екіншіден, көпшіліктің алған AstraZeneca екпесі ковидтен қорғаныш болғанымен, Pfizer сияқты анау айтқандай қауқарлы емес. Әсіресе дельта штамы әлсіз. Айтпақшы, елде дельта штамының тағы бір түрі саналатын AY4.2 вирусы пайда болған. Ол дельтаға қарағанда 10-15%-ға тезірек тарайтын көрінеді. Үкіметтегілердің айтуынша, бұл әлі дәлелденбеген факт. Бірақ мәселе жіті бақылауда. Менде әзірге осы, Шерхан. Рахмет, Марина, біз жалғастырамыз.